Шымкентте тоқтау соққан дүлей дауыл тұрғындарды әбден әбігерге түсірді. Табиғатын тосы мінезінен бір адам қайтыс болып, тағы 30-ға жуығы дене жарақаттарын алған. Бір Шымкенттің өзінде 109 ағаш құлап, 12 көлікті тал басып қалған. Бірқатар үйлерде жарық сөніп, газ өшіп қалған. 45 бағдаршам істен шығып, 40 мектептің шатыры жарамсыз күйге түсті. Шымкенттік Тыныштық Құттыбаеваның көлігіне биік ағаш құлап, өлім аузынан аман қалды. Ол демалыс күні өз көлігімен Түркістан және Тоқаев көшелерінің қиылысынан өтіп бара жатқанда үстіне үлкен ағаш құлап кеткен. Ойда жоқта әуеден түскен ауыр соққыдан ол есінен танып қалыпты. Сол маңнан өтіп бара жатқан жолаушылар көмекке келген. Оқиға орнына шұғыл жеткен жедел жәрдем қызметі зардап шеккен азаматқа алғашқы медициналық көмек көрсеткен. Абырой болғанда денсаулығына ешқандай зақым келмеген. Енді өтіп атқан кезімде машинаның үстінен үлкен тал құлады. Машинаның төбесі төмен түсіп кетті, айналарының бәрі сынып, ішіне төгілді. Шымкенттегі тоқтау соққан дүлей жел ғимараттардың төбесін төңкеріп қирап тастаған. Олардың қатарында мына сауда орталығының шатыры да бар. Құлаған талдар мен ұшқан шатыр сынықтарынан дене жарақаттарын алып, ауруханаға қаралған адамдарды жетерлік. Жедел жәрдем станциясы мамандарының берген ақпаратына сәйкес, қала мен облыс аймақтарында барлығы 17 адам жарақат алып, 103 телефонына қоңырау шалған. Оның ішінде 5 адам облыс орталығынан, ал жедел жәрдем ауруханасына өздігінен 6 адам әртүрлі дене жарақаты бойынша қаралған. Олардың дені жастар. Науқастардың сөзіне қарағанда, біреуіне басына шифр түскен, екіншісінің басына спутник антенна түскен, ағаштың сынған бұтақтары түскен. Бір Шымкенттің өзінде 109 ағаш құлап, 12 автокөлікті тал басып қалған. 45 бағдаршам істен шығып, жол қозғалысы полиция қызметкерлерінің күшімен реттелуде. Кеше кешкісін төтенше жағдайға байланысты құрылған шұғыл штаб түні бойы жұмыс істеді. Кетіп отырған шатырлардың общий жалпылай алған кезде 5868 метр квадрат шаршы метр шатыр ұшқан деп жобалануда. Және де мектептердің сандары да қазір анықталуда, бірақ 40 шақты мектептің жаңа шатырлары ұшқан болып есептеліп. Кешелі бері тұрғындардан 437 хабарлама түскен. Дауылдың салдарын жоюға 58 техника, 509 адам жұмылдырылған. Шығын көлемі де әлі нақтылану үстінде. Ерлан Қуандық, Ержан Сейдазиев, Информбюро, оңтүстік Қазақстан облысынан.